Дендрологиялық саябақтың суару жүйелері жаңартылып жатыр. Қалалық жайлы ортаны дамыту басқармасына қарасты ерекше қорғалатын табиғи аймақ болатын Асанбай Асқаров атындағы дендрологиялық саябақ аумағы заманауи талапқа сай суарылады. Саябақта жүйелі түрде суару мақсатында 4 су ұңғымасы қазылды. Сондай-ақ суару жұмыстарына демеушілер есебінен 4 техника 20-ға жуық жұмысшы жұмылдырылды. Қазіргі таңда 1 су ұңғымасы іске қосылып, тұлпар аумағын суару жұмыстары жүргізілуде. Екінші су ұңғымасы жақын күндері іске қосылады деп жоспарлануда. Қазіргі таңда Дендер саябаққа күрделі жөндеуден өткен БМК суарнасы арқылы су келіп, жасыл желекті суару жұмыстары талапқа сай атқарылып жатыр.